Ama görüntükte. Sırt kesireyim ben. Assalamu aleyküm kanalımız ağzaları. Mine keşege Takataş rayonu Saraykol Afiyde bolgan, Afijide bolgan vakıya boyunca kelip turmuz. Mineki Köşürbayev Sansızbay ağa menen uçrasıp turmuz. Mine Takataş rayonu zaman akımı, Ol Kojalı boyunca zaman akımı menen janjillesip alğan ağamız. Su boyunca janjillesken video, kısa video, 21 sekundluk videonu koyduk. Mine vakıyanın kanday bolganın hakkında mine sorawı üçin mine ağamızga keldik. Ağa sol vakıya kanday boldu? Neden janjil çıktı? Ne sebep boldu? Solar toralı aytıp berseniz. Sol 4-nji avgust günü saat 16'larda 16.00'de su kirdik kenege şağımızga. Su günü sağamızı bayladı. Salavat, zamakın. Zamakın ya? Aya. Кейиннен изинден барсам, мен тамаркама суу керек десем, тамарка керек эмес деп айтты. Аха. Оо, изинде калп бар, ояқта да жене десем, калкам керек эмес деп айтты. Калп керек эмес деди. Аа. Сүйтүп, сүйтүп муктардын деди, биринчи сууну берем мен пахтасына деди. Аха. Фермер э, ал. Фермерге ал. Аха. Сонун биринчи сууну берем мен деп айтты. Аа. Сувакка дейин дедим, экинчи сууну бердин центр жактын фермерлеринин. Неге? Pul aldınız mı onlardan degende basfenin murnuma koyup kaldım. Basfen orada. Ondan geyin su ışıp bir kolumdan ustadı. Sen cana klaster neyse injiner tağan. Ol bir kolumdan ustadı. Sütüp? Sonu men uç. Sürdü sonunda cencel boldu. Ondan geyin urgandan geyin söktüm ben. Aşılan söktünüz ya. Emotsiyaga berilip söktünüz ya. Halk керек эмес деп тур. Халк керек эмес деген эге ашыгыңыз келди сиздин, э? Энди жериңизден канча неге мамлекетке канча налог төлөйсүз? Усу 2020-га 7 миллион налогум бар. 7 миллион шамасы. Ооба, шамаласы. 7 миллион шамасы налогуңуз бар. Сол тамарка тикарга дараматыңыз сол тамаркаңыздан ба? Ие, тикарга дараматым тамаркадан. Өзүмдү өзүм багаман деп отурупмун. Шал эктим. Шал екен сот үйіңізді қожалықты бағу үшін. Ау. Со. 7 миллиондан не шықты? Расходым 7 миллиондан расходым шықты. Содан кейін жерден дарамат алмасаңыз, оны налог төлей алмайсыз, да? Иә, иә. Налог төлей алмайсыз. Рахмет. Құрметті басшылар, міне жоғарыда аты көрсетіліп өтілген басшыларымызға низамды түрде шара көріңізді сұраймыз. Болды, болды. Не жерден кетіп жүре ғой оны? Мына төрт күн кезек болады да, төрт күн кезек болған уақытында ашқан күн түнде және жабылады. Ашқан күн түнде де, ондан кейін және азанда ашсаң, және кенегесі толама дегенше, кенегесі толама дегенше және уақыт кетіп қалады ғой. Сонымен төрт күн сала жарыстық бермейді. Бұрламасты жауады отырадылар. Болмаса салауат деген келген кезде айттым, мына адам дедім, күні-түні ұйқы жоқ дедім. Біреу өлтіріп кетсе де мен қаяқтан білемін мен қаяқта жүргенін дедім. Кім ойнына алады десем, болады, бәрін шешіп береміз деді. Ол мені баяғы ізі жоқ және. Жеріңізден деді қайта көріп шығамыз деді. Өлшейміз қайтадан өзіңізге қанша үкіметтікін болмаса деді, жара жер етеміз деді. Жоқ ізі. Дихан қожалық қылып ашамыз ба деді. Мен о су керек дедім да, жерме су керек дедім. Қайта су қане су, әкеге су қане десе, жолда кетір деп баладай болып оны алдық тұр. Жолда кетір кетір деп. Ертең әр күн, ертең әр күн таусылмайды ғой. Ертең әр күні мен су бұрламас тығылып тұрды, тығылып тұрды. Сондай. Содан партладық дейсіз ғой. Аптесіне неше күн келеді сабе? Я, өз 4 күн ашылса бар ғой, мерке, 4 күн ашылады ғой. Ашылған күні түнде авизатын жауылады да, бұрламас. Сон жауады. Жетіп кенеге сиенді толған уақыт қайтып қалады ғой. Және бір күн уақыт кетеді да, ашқасын. 4 күн санамайды ол. 4 күн кезек дейді өзі. Ол кезде жаңағыдай халыққа бергісі келмейді, бірінші сулары ядына түсіп қалады, екінші су беремін деп ядына түсіп қалады. Соның үстінде де неге мұқтар бірінші суын ішу керек, басқалар неге екінші суды не үшін бересің деп коррупция бар деген да, соның үстінде жаңа қол жүрген. Ол шыдамай кетіп кейіннен бас қойған. Коррупция бар бұйырды. Дәлелеп бер деп одан соң басын қойған. Сол пұл алған шығарсаң деген, иә? Пұл алған шығарсаң бәлкім пұл алған шығарсаң дедің сен? Неге мұқтарға ішірмейсің деген да?
Егер де балкым сондай жа пул берген шығар, екінші ішіп атқандар деп. Қоймай. Енді сен тақтадан хабар алсаң, жаңа кім туыры? Шалдан езікке хабар аласың. Үлесің бар маған неге хабар аласың? Хабар алады екенсің, Мембетке барсың. Менің фермермін. Мені құртып қойыпты ғой. 2019-да мен жерім сатып жіберіп, коррупция істеп отқан анық мойнына да қойып беремін. Соң үшін құтырып кетті де ол бір жақ. Бірақ еш жерде жауапкершілікке тартылып көрген жоқ. Осы сапарам жауапкершілікке тартылмаса, онда Өзбекстанда ол ақиқатым жоқ, қанунам жоқ. Әмелдарға ол бір шарада жоқ деген жерде. Бұл енді Фархат Алланбергеновтың үші районымыздың хәкімі қазір республиканың арқасында сол тұрған шығар мүмкін. Егер Өзбекстан республикасының қануны сол лауазымды шахстарға қарап тұрып, солардың жақынларына қандай әсер пайдаланатын болса, онда қануны қайда мен қайерге барып сен изі қылу керек. Онда һәр кім өзінің өшін алуына тур келеді. Бас менен қойған болса, бұл басқа зат деп қоюына тур келеді ендігі мәрте. Қойдыра алмайды. Ол кезде бар ма? Ана екі сұршысы келді, дәрі бұны басып, мен малмада оны ұрауға көрмеймін да. Бұның басына басып, екі қолынан қайырып атыр дәрі. Күш көрсете алмайды бұл. Сөйтіп атыр. Еш сатыда жауап беріп көрген жоқ. Мал жайлауға дейін шалын егіп отыр ана. Сөйтіп алып судың қарауылымын деп жуыр жұрт адам сап айтса мәкімі. Тамақ адам емес. Фермердің мал жайлауында шал егіп отырды. Судың кезегін аласаң, бірақ шаруа фермер су ішеді. Тұрттағы. Неше гектар шалы бар? 3 гектар шалым бар. Олан биыл ашылды, таза. Фермерсіз ба? Тегі жақтыман да. Фермерсіз ба? Ауа. Я, не ма? Шаруа ма или дейхан ба? Шаруа, шаруа. Мұнда да, именно хакимият, ауыл совет, әмесі бір керекте, осындай адамларға су береді. Капитал шаруа, мінекей. Қожайыны капитал шаруа, 20 гектар жері бар. Режеде 4 гектар шалысы бар. 6 гектар 30 сотық қылып егілген. Қазір сағадағы шалысына апарамын 10 гектардан көп. Мына жердегі мал жайлаудағы шалысы жасырын. Мониторингтен жасырылып тұрды. Әне. Қаған әмі жердегі мониторингтен апарып көрсетемен, қоңсы қобасының диқаншылығын ізей алдырып, диқаншылығына... Қожайлы капитал шаруа ма? Ауа, Қожайлы капитал шаруа. Неше гектар деп қойып тұрды? Тамархама су дейді. Неге? Ұлыма майданы 20 гектар. Ұлыма майданы. Егісілік жері? Егісілік жері 20 гектар. 4 гектар режелескен. 6 гектар 30 сотық қылып ектім деп отырды. Қазір апарып көрсет десеңіз, апарып көрсетемін сағадағы диқаншылығын. Хақиқатында мал жоқ. Мал жайлауға деп, бірақ мал жоқ фермерге мал жайлау беріледі. Неше мал? 47 осынан. Қазір жарым жақты, жарым жақты тұр. Міне, қағанларының бәрі өтірік, барлығы фиктивный. Мал жайлаудың орнында да шал тұрды. Судың дауы болмай не қалады? Ұлыма Тақаташ районы бойынша мінекей 650 гектарға шартнама түзілген. Мемлекетлік ар жақтан су соралғанда 650 гектарда. Енді сол уақытта Сабиров не үшін мал жайлауды кіргізбейді, басқасын кіргізбейді? 758 гектар қылып егілді деп мониторинг өткеріліп кеткен. Ол қайсы шалының өлшеді? Шалының шелінен өлшеп кетті ме? Ішінен өлшеп кетті ме? Түсінбей қалды. Шалы хақиқатта одан көп, үш есе көп. Соның үшін мінекей мынандай адамдар дауды салып жуып келеді. Бұл өтірік мағлұмат, хакімияттың өтірік мағлұматы, хақиқатында мал жайлауға дейін шал тұрыпты. Малы да жоқ. Екмедім деймін мен. Жайлауға еккен жерінде Қамарханы малға шөп деген мәселе. Қамарханы малын соруды сақтаймын одан кейін шөп салып далаға шығармай. Жайлау бөлек беріледі. Малды егетін ғой жер бөлек беріледі. 36 бас қара малға 13 гектар 50 сотық жер беріледі. Сіздердің қазір иеліп тұрған жеріңіз неше малға екенін білесіз ғой? 86 бас малдың жерін иеліп тұрсыз. Және сізге жайлауға от ексін деген тапсырма берілді ме? Қайсы хакім сізге сондай тапсырма берді? Енді малдың не не? Яғни сен ана егістік жерді не зат егіп қойсаң, сен шалы жемейді ол мал. Ана егіп қойған қауының жемейді мал. Сен шаруамсаң егер 40 гектар жұмыртқаң екпейді.